Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздерге қан қысымын дұрыс өлшеуді көрсететін боламын. Ол үшін каналыма тіркеліп, видеоны соңына дейін қараңыз. Қан қысымын өлшеу үшін пациент тез жүріп келмеу керек, немесе жүгіріп келмеу керек. Кез келген пациентті 5-10 минут тыныштықта отырғызамыз. Одан кейін барып қан қысымын өлшейміз. Манжетаны кигіземіз, яғни шынтақтан 2-3 см жоғары болу қажет. Және де манжетаны бос қылып орнатамыз. Және бұл жерде менде фонендоскоп бекітілген, ал сіздерде бекітілмеген болатын болса, манжетаның астына 2 саусақ кіретіндей болуы қажет. Сосын фонендоскопты құлағымызға тағып, бұранданы жоғары қарай максималды түрде бұраймыз. Одан кейін спидометрге қарау арқылы грушаны 200-220-ға дейін апарамыз. Және манжетаның үрленіп жатқан осы жерде байқаймыз. Одан кейін бұранданы төмен түсіріп, ең бірінші пайда болған дыбысты естиміз. Яғни ол систолық қысым деп аталады. Ал екінші дыбыс жоғалып кеткені ол диастолық қысым болып табылады. Бұл пациентте давлениесі 110-70-ті құрады. Одан кейін бұранданы төмен қарай түсіріп, фонендоскопты алып, манжетаны босатамыз. Ал сіз қан қысымын өлшеуді білесіз бе?